Армысыз қадырлы көрермен, 5-ші арна эфирінде Шарайна ақпараттар қызметі студияда Арман Қазбек. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына аңдатпа. Бұқпа өзеніндегі су деңгейі жұртшылықты алаңдатып отыр. Ернеуіне толған өзенге канализациялық су құйылуда. Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаев денсаулық ерекшеліктері бар балалардың негізгі қажеттіліктерін талқылады. Бұқпа өзеніндегі су деңгейі жұртшылықты алаңдатып отыр. Демалыс күндері саяжай қоғамының тұрғындары олардың жанымен өтетін өзен арнасының толғанын аңғарған. Судан тараған иіске қарағанда кәріз суы ағындары өзенге құйылуда. Мәселенің мән-жайы алдағы сюжетте. 5 февраля 2023 года начала поступать вода дача Федорского водохранилища. Саяжай тұрғындары Бұқпа өзенінің мұзға оранған арнасы күтпеген жерден суға тола бастағанда дабыл қағуға мәжбүр болды. Айтуларынша су тасқыны туралы айтуға әлі ерте. Сол себепті бұл табиғи емес, техногендік сипаттағы құбылыс. Сонымен қатар айналаның барлығын кәріз суының өткір иісі жайлаған. Адамдардың сөзінше олар барлық жауапты қызметтерді хабардар етіп, жексенбі күні бұл мәселе шешілгенде көрінген. Жақында коллектордағы құбырларды ауыстырған кезде саяжай тұрғындары арнаға кәріз суының толуын мезгіл сайын байқап отыр. Бүгінде бұл мәселе әлі де өзекті. Бұл жерде судың ағуын жою бойынша жұмыстар жүргізілмегені аңғарылды. Мұнда жоғары қысым мен судың таралуы жалғасуда. Бұл өзенге оңтүстік шығыс шағын ауданынан кәріз ағындары келіп түседі. Оның нәтижесінде балықтар мен осы маңайда жайылатын төрт түлік мал қырылуы мүмкін. Бірер жыл бұрын мұндай оқиға тіркелген. Аталған орында мемлекеттік экологтар жұмыс істеді. Судың ластануы тіркеліп отыр, оның өткір иісі бар. Менің ойымша, бұл кәрізден тарайтын қалдық су. Кейінірек зертхана мамандары қатысып, сынамалар алынатын болады. Ластану фактісі тіркелді. Одан әрі қандай әрекеттер жалғасатынын егжей-тегжейлі анықтау үшін хабарланбайды. Қарағанды су компаниясында жағдайға қатысты түсініктеме берілді. 5 февраля текущего года. Ағымдағы жылдың 5-ші ақпанында Федоров саяжайлары ауданында нөмірі 10-ші кәріз коллекторынан ағынды сулардың төгілуі тіркелді. Коллектордың ұзындығы 16 километр. Коллектордың су басу себебі мен орны анықталуда. Компания суды сорып шығару және коллектордағы кептелістерді жою бойынша шаралар қабылдап жатқанын айтады. Арман Қазбекұлы, Оксана Митюхина, Наталья Заяц, 5-ші арна. Жылумен қамту желілерін жаңартуға 147 миллиард теңге жұмсалады. Тағы 20 миллиардқа жуық қаражат су құбыры жолдарын қалпына келтіруге бағытталады. 2026 жылға дейін облыстағы құбырлардың тозуын 45%-ға азайту жоспары бар. Аппараттық жиында тұрғын үй коммуналдық инфрақұрылымды дамыту жайы пысықталды. Бұл бағытта қандай жобалар жүзеге асырылатыны турасында тілші баяндайды. Бүгінгі таңда Қарағанды облыс қалаларында халықтың сумен жабдықтау қызметіне қол жетімділік деңгейі 98.5%, ал ауылдарда 92.4% құрайды. Аймағымыз бойынша жалпылай көрсеткіш осындай. Бұл ретте нысаналы индикаторлар бойынша 2025 жылға дейін қалалар мен ауыл тұрғындары 100% сапалы ауыз сумен қамтамасыз етілуі тиіс. 2023 жылға бекітілген 15 жоба бойынша жалпы 6 миллиард теңге қаржы бағытталмақ. Бұл ретте сомасы 2,9 миллиард теңге болатын 8 жоба негізінде құрылыс жұмыстары жүргізілсе, қалған 7 жобаға 3,1 миллиард теңге қарастырылып, су құбыр жерлерін қалпына келтіру жұмыстары атқарылады. Оған қосымша биылғы жылғы республикалық бюджетті нақтылауда 11 ауылдық елді мекен үшін 4 миллиард теңгеге сұраныс жасалды. Бұл сұраныстар қолдау тапса, ауылдарды сумен жабдықтау 94.4%-ға жеткіземіз. Қарағанды қаласы тұрғындарын сумен жабдықтау 99%-ды құрап отыр. Бұл ретте жекелей тұрғызылған тұрғын үй құрылысының 5 бөлігі ауыз сумен қамтамасыз етілмеген. Жаңа құрылыстарға сұранысқа сай қаламыздың бөліктерін сумен жабдықтау жобалары қолға алынуда. Биылғы жылы Сахалин кентінде су өткізу құбыр жолдары мен кәрі желілерінің құрылысы бойынша жоба әзірленді. Жобаның жалпы құны 450 миллион. Биылғы жылы су желілерін тұрғызу бағытында жұмысты бастауды жоспарлап отырмыз. Бүгінгі таңда бюджеттік сұраныс әзірленіп, басқарманың салалық бөлімдерімен қарастырылуда. Ал сұрыптау станциясының су желілеріне қатысты жобаға түзетулер енгізілуде. Бұл бойынша жұмыстардың жартысынан көбі атқарылды. Биыл жобаны тәмамдауды көздеп отырмыз.
Қазіргі таңда Шахтерский шағын ауданы мен Заводской елді мекенін орталықтандырылған сумен жабдықтауды ұйымдастыру үшін қажетті құжаттамалар әзірленуде. Ал Теміртау қаласында орталықтандырылған сумен қамтамасыз ету көрсеткіші бұл күндері 95-7% құрайды екен. Металлургтер шаһарында қазірде 3 жоба бойынша сметалық құжаттамалар даярланып, алдағы уақытта Ақтау кентінде жүзеге асқалы отыр. Аталмыш кентте 10 көшеге су тартады. Ранее я давал поручение по достижению 100% доступа к воде. Надо будет эту работу завершить. 25-й год у нас, мы должны 100% это обеспечить. 2025 жылға қарай жоспарланған көрсеткіштерге қол жеткізу үшін Қарағанды Теміртау қалалары мен Абай, Нұра және Осакаров аудандарында белсенді жұмыс істеу қажет дейді тұрғын үй-коммуналдық саласына жауапты басқарма басшысы. Атап айтсақ, аталмыш қала аудандарда су құбыры желілерін салудың жобалық сметалық құжаттарын әзірлеуді жеделдетіп, басталған жобаларды мерзімінде аяқтау қажет дейді. Сонымен қатар 200-ден аз тұрғыны бар ауылдарға модульдік су тазарту жүйелерін орнатуда көз сделали вотер. Бақыт Кулматова, Николай Шевелев, 5-ші арна. Өзара түсіністікке үміт сыйлайтын кездесу. Қарағанды облысының әкімі Ермағанбет Бөлекбаевтың ата-аналармен, басқарма басшыларымен, қалалар мен аудандардың әкімдерімен дәстүрлі кездесуінде денсаулық ерекшеліктері бар балалардың негізгі қажеттіліктері талқыланды. Білім, медицина, спорт және әлеуметтік қорғау мәселелері көтерілді. Толығырақ алдағы бейнесюжетте. 90 айының соңында оқу ағарту министрлігі мүмкіндігі шектеулі балаларды арнайы психологиялық педагогикалық қолдауға мемлекеттік білім беру тапсырысын орналастыру қағидаларын қабылдады. Басқаша айтқанда жеке мекемелерде мемлекеттің қолдауымен ерекше балалар тегін көмек алады, деді білім басқармасының басшысы. Соңғы бірнеше жылда өңірде мамандандырылған мекемелердің саны артты. Бүгінде облыста 5 психологиялық, медициналық, педагогикалық консультация, 2 оңалту орталығы және 8 психологиялық, педагогикалық түзету кабинеті жұмыс істейді. Бұл кезектің жылдамырақ ілгерлеуіне мүмкіндік береді. 2025 жылға дейін аудандар бойынша тағы бір психологиялық, медициналық, педагогикалық консультация және түзету кабинеттері кезең-кезеңмен ашылатын болады. Арнайы мектептердің материалдық-техникалық базасын нығайту, сондай-ақ білім беру және спорт объектілерін бейімдеу жалғасады. Әзірге 25 әлеуметтік мекеме бейімделген. Бұл бағыттағы жұмыс тоқтамайды. Басқармаға қарасты 43 спорт мектептерінде 34 спорттық базалар бар, оның ішінде 4 мектептің спорт нысандарын бейімдеу үшін арнайы жұмыстар, ремонттар жүргізілді. 30 миллионға таяу. Олар әрине пандустар, жуынатын бөлмелер, баспалдақтарды қоршау, трактилді дорожкалар, брайл тақтайшалары, суға түсуге арналған көтергіш құрылғылар, жеке киім ауыстыратын бөлмелер орнатылды. Және осы топтағы адамдардың кіріп шығуына есіктер, жақтаулар кеңейтілді. 0-ден 3 жасқа дейінгі және 3-ден 18 жасқа дейінгі балаларға арналған 2 оңалту орталығы ашылады. Білікті дәрігерлерге, педагогтар мен жаттықтырушыларға қажеттілік әлі де жоғары. Шешім ретінде қайта даярлау оқулары ұсынылады. Ата-аналар офлайн және онлайн режимінде сұрақтар қойып, ұсыныстарын ортаға салды. Өңір басшысы ата-аналар барлық қажетті ақпаратты алатын бірыңғай ақпараттық портал құруды ұсынды. Тірек қимыл аппараты бұзылған науқастарға үйде қызмет көрсету жөніндегі мәселені бақылауға алу қажет. Бұл мәселені шешу керек. Ерекше балалардың ата-аналарында денсаулық сақтау бойынша көптеген сұрақтар бар. Ата-аналармен кездесулер ұйымдастырып, барлығын шешу керек. Келесі кездесуде барлық басқармалар бүгінгі мәселелер бойынша есеп береді, деп атап өтті облыс әкімі. Ермағанбет Бөлекбаев ерекше балалар қатыса алатын үйірмелер мен секциялар санын көбейту қажеттігі туралы айтты. Қазірдің өзінде жазғы демалыс пен бос уақыт жоспарын құру керек. Ерекше балалардың ата-аналары жергілікті мемлекеттік органдар олардың мәселелерін назарсыз қалдырмайтынын атап өтті. Қарағанды облысында билік өкілдерімен тікелей қарым-қатынас жасауға, ақпарат алуға, өз ұсыныстарымен бөлісуге және мәселелерді бірлесіп шешуге болатындығын айтты. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5-ші арна. Балалардың көзінше төбелеске барған. Теміртаудағы балабақшалардың бірінде күтуші мен медбике бүлдіршіндердің көз алдында бір-біріне қол көтеріп балағат сөздер айтқан.
Оқиға 30-шы қаңтарда әдемі балабақшасында тіркелді. Медбике тәрбиешінің көмекшісіне қол көтеріп, нәтижесінде жанжал орын алған. Балалардың көз алдында боғауыз сөздер айтылып, төбелес басталған. Бейнежазбаның авторы балалардың болған оқиғаны үлкендерге айтып бергенін жеткізді. Теміртау қалалық білім бөлімінде болған жағдайға қатысты түсініктеме берілді. Ведомство бұл факті бойынша қызметтік тексеріс жүргізіліп жатқанын хабарлады. Әдемі балабақшасының әкімшілігі шығыс полиция бөліміне әкімшілік құқық бұзушылық туралы іс қозғау туралы арызбен жүгінді. Бұл мәселе Теміртау қаласының білім бөлімінің қатаң бақылауына алынды. Бүгін облыстық білім басқармасында медбике әлі ауруханада жатқанын, осы себепті шешім әлі шығарылмағанын айтып түсіндірді. Қаңғыбас иттер төңірегіндегі дау әлі де басылар емес. Үй жануарларын қорғаушылар президентке бейне хабарлама жазып, полиция мен шенеуніктердің қаңғыбас жануарларға қатысты көзқарасын диверсия деп атады. Толығырақ тілші тарқатсын. Вся работа о нравственном воспитании общества, о новом Казахстане, о гуманизации нашего общества разбивается об откровенный саботаж закона об ответственном обращении с животными. Бұл үй жануарларын қорғаушы жандардың жан айқайы. Осыдан бір жыл бұрын ит мысықтарды атуға тыйым салынған заң күшіне енген болатын. Алақайлап аттанған бұл жандардың қуанышы ұзаққа бармады. Айтуларынша мемлекет әлі де оң шешімін таппады. Қаңғыбас жануарларға арналған панажай салынбаған, ал қалада олардың саны тым артып кетті. Со всех сторон блогеры. Әлеуметтік желіде қаңғыбас иттер қаптады деген жазбалар көп. Блогерлер бір топ ит көрсе болды жариялап жібереді. Халықта бұны көріп ашуланады. Содан кейін әкімдік өкілдері 15-ші тармаққа сай атуға құқығымыз бар деп атып кетеді. Жоқ, құқықтары жоқ. Қаңғыбас ит адам қапты деген іс әлі де тіркелмеген. Санға сәйкес мұндай хабарламадан кейін учаскелік полиция қызметкері сол жерге барып, халық жиналысын өткізіп, аулау зарарсыздандыру, вакцинация босату осы бағдарламаны түсіндіру керек. Ветеринарные станции мало того, что не исполняют свою работу, они еще и уничтожают тех животных, которые мы стерилизовали за собственный счет. Өткен жылы Қарағанды облысында қаңғыбас иттерді аулауға және зарарсыздандыруға бөлінген ақша толығымен бюджетке қайтарылды. Биылғы жылы одан да көп 146 миллион бөлінді. Ветеринария басқармасы техникалық ерекшеліктерді дайындап, мемлекеттік сатып алу басқармасы тендерлер жариялады. Бірақ қатысуға ниет білдірушілердің бар жоғы әлі белгісіз. Былтыр жылдың аяғында ғана дайын болды анау құжаттамалар. Сондықтан жаңа конкурс өткізілген жоқ. Оған енді жеке панажайлар да дайын болмады. Сондықтан міне биыл ақша көбейтіліп беріп отыл 146 миллион. Сол жаңағы 4 бюджет программа бөлініп, биыл жаңа конкурс жарияланып отыр. Қала әкімдігі ауланған жануарларды уақытша ұстау пунктіне жер іздеуде. Жобаны әзірлеу, сараптама, ақша бөлу, тендерлер және баспана салудың өзі көп уақытталады. Оған дейін олардың да сандары бір орында тұрмаса анық. Жандос Бақытұлы, Ирина Ненашева, Данил Заславский, 5-ші арна. Қостанай мен Қарағанды арасындағы алтын көпір. Ұлтқа ұстаз болған Ыбырай Алтынсарин есімі ұлықталды. Ыбырай туған келі топырақтан келген бір топ делегация жаңа кітаптың тұсауын кесті. Ыбырай Алтынсаринға қазақ халқы болып, қазақстандық білім саласы болып, қазақ педагогикасы болып, біз бәріміз қарызбыз. Білім басқармасы басшысы осылай деп сөз бастап келген қонақтарды қарсы алды. Іс-шара қаламыздағы Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп лицейінде өтті. Аталмыш жиынға Ыбырай Алтынсарин атындағы еліміздегі мемлекеттік жалғыз мұражай өкілдері арнайы келген. Алтынсарин аймақтарда жобасы төңірегінде өңірімізге келіп, құнды мұраларымен таныстырды. Бүгін Қарағанды қаласында Алтынсарин атындағы мектеп лицейіне келіп табан тіредік. Бұл жерде мінекей өзіміздің көшпелі көрмемізді алып келіп отырмыз. Бүгін қазір көшпелі көрменің ашылуы өтіп, содан кейін жақында ғана жарыққа шыққан Ыбырай даланың таза бұлағы атты кітабымыздың тұсаукесерін өткіземіз. Облысымызда 2020 жылдан бастап Ыбырай Алтынсарин есімі берілген мектептер аллеясы құрылды. Содан бастап игі істер бірінен соң бірі жалғасын тауып, ұлт ұстазының есімі ұлықталып келеді. Бүгінде қайраткердің есімін облыс бойынша 7 мектеп арқалап отыр. Осы 7 мектеп қазіргі таңдағы ұлттық құндылықтарды бала бойына сіңіруде Ыбырайдың әңгімелерін, аудармаларын
оқу тәрбие процесінде қолдануда. 1932 жылдан бастап шет ауданында алғаш рет Ыбырай Алтынсарин мектебі ашылып, кел балалар оқылық деп балаларды білімге шақырып келеді. Осындай мектептермен келген қонақтар арасында үлкен меморандум жасалған. Осы арқылы аталмыш мектеп оқушылары Қостанайға барып, сайысқа қатысып, Ыбырай есімімен кеңінен танысып келеді. Ыбырай Алтынсарин – өзен. Таулардан өзен ағар сырқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған, жел соқса, ыстық соқса бұрқылып та, аралап тау мен тысты арқыраған. Жандос Бақытұлы, Мейіржан Жұмамұратов, Данил Заславский, 5-ші арна. Музыкалық комедия театрында балет әртістерінің шығармашылық кеші өтті. Бұл жолы қарағандылықтарды жылдар бойы шығармашылықтармен қуантып келе жатқан Руслан Гамидов, Дәурен Мұсабеков және Анастасия Круминамен таныстыруды жөн көрді. Концерттік бағдарлама барысында танымал оперетталардың нөмірлері ұсынылды. Балет әртістерінің шығармашылығы жайында тілші әңгімесінде. Шығармашылық кеште осыған дейін өнерімен көрермен көзайымын айналған балет әртістерінің жекелей мүмкіндігін көрсетудің реті келді. Жалпы 13 номерді қамтыған бағдарламада біздің музыкалық комедия театрының сүйікті опереталарынан үзінділер көрсетілді. Жеке орындаудағы оркестрлік нөмірлерде көрермен назарында болды. Біздің бағдарламамызда да тәртіпке сай режиссеріміз бар. Ол Корниенко Надежда Владленовна. Біздер үшін тамаша бағдарлама әзірледі. Әртістердің шығармашылық қарым-қабілетін дәйектей көрсетуге негізделген бұл кеште көрермендер өздерінің сүйікті өнерпаздарымен барынша етене танысады. Анастасия Крумина Тәттімбет колледжінің түлегі, одан кейін Қырғыз ұлттық консерваториясын тәмамдап 20 жылға жуық шығармашылық табысымен қарағандылық көрерменді қуантып келеді. Әртістің репертуарында 20-дан астам қойылым бар. Әр қойылымға асқан жауапкершілікпен даярланатын балет өнерпазы ең алдымен әріптестерімді жерге қаратпау үшін бар күш-жігерімді саламын дейді. Во втором отделении мы представляем. Екінші бөлімде біз күн соққысы деп аталатын өзіміздің шығармашылық шағын балетімізді ұсынамыз. Бұл біздің қойылым, яғни менің өнердегі әріптесім Дәурен Мұсабеков екеуміздің нөміріміз. Бүгінгі күні көрерменге осынау шағын премьерамызды көрсетеміз. Бір актілі күн соққысы балеті Иван Буниннің шығармасына негізделген спектакль аргентиналық композитордың музыкасына орындалды. Көрерменге ерекше әсер сыйлаған шығармашылық кеш барысында Жарғанат, Баядера, Цир ханшайымы, Көңілді жесір сынды бірқатар опереталардан үзінді көрсетілді. Бақыт Күлматова, Серік Тоғаев, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағанды қаласында джиу-джитсудан республикалық турнир өтті. Жеңісті қолдан бермеу үшін кіл мықтылар еліміздің түкпір-түкпірінен белдесуге келсе, бақтарын сынауға таңдаулы спортшылар шет мемлекеттерден де шақыртылған. Толығырақ тілші бейнематериалында. Серік Сәпиев атындағы бокс орталығында джиу-джитсудан жыл сайынғы Қарағанды Open BJJ Championship 2023 турнирі өтті. Аталмыш ірі жарысқа Қазақстан, Ресей, Америка Құрама Штаты, Беларусь, Армения, Әзірбайжан, Үндістан, Украина және Түркия елдерінен 65 сан түрлі спорт клубтарының спортшылары қатысты. Спорттық бәсеке 2 күнге созылды. Алдымен 5 пен 16 жас аралығындағы балалар өнер көрсетсе, одан кейін ересектер мен спорт шеберлері өз тәжірибелерімен бөлісті. Байқауға келген көрермендер өз таңданыстарын жасырмады. Жас спортшыларды қолдауға олардың ата-аналары арнайы келді. Бүгін Қарағанды қаласында тәжірибелі Қарағанды Open BJJ Championship ашық турнирі өтіп жатыр. Бұл біздің турнирімізге джиу-джитсудан 10-нан астам мемлекеттер қатысып жатыр және 1000-нан астам спортсмендер қатысып жатыр. Бұл жарыста 5 жастан бастап және ветерандарға дейін, ардагерлерге дейін спортсмендер қатысуда. Қарағанды шахары өзінің белсенді спорттық өмірмен айналысатын жас спортшылармен ерекшеленеді. Өңірде жекпе-жек өнерінің көптеген бөлімдері шоғырланған. Жарысқа бразилиялық джиу-джитсу академиясының Марио Брос, Арстан және Зе Радиолла клубтарының спортшылары қатысты. Керемет сезімдемін. Оңай болды ма саған бұл? Жоқ, қиын болды. Неше жылдан бері айналысасың? 3 жыл. Енді болашақта тағы қатысу ойында бар ма осындай? Иә.
Әбілмансұр үлкен спортқа бала кезден келгенін айтады. Үш жылғы еңбектің нәтижесінде үлкен жарыстарда туған қаласы мен елінің намысын қорғап жүр. Ол жеңілістерге ренжімейтіндігін айтады. Қайтадан алға ұмтылу керектігін және қандай нәтижеге қол жеткізгісі келетінін өзі анық біледі. Қазақстанның құрама командасы жүзуден әлемде 200 мемлекеттің ішінде 2-ші орында тұр. Неге? Бұл спорт Қазақстанда өте қатты дамып жатыр. Енді біз бар жатқан жарыстар қазір әлемде негізгі турнирлер өтетін жері ол Абу-Даби қаласы. Біріккен Арабтар әлемі. Ол жақта енді мынандай өте үлкен престиждік дәрежеде өтетін жарыс. Жалпы командалық есепте біздің қарағандылықтар жеңіс тұғырынан көрінді. Сондай-ақ Саран қаласының спортшылары өз өнерлерін көрсетіп, Астана командасына есе жіберіп, лайықты 3-ші орынға ие болды. Қазақстанда джиу-джитсу спорты қарқынды дамып келеді. Ол жекпе-жек өнері арасында жетекші орындардың бірін алады. Жас жерлестеріміз әлемдік ареналарда өнер көрсетуде. Айдын Тонтайтегі, Мейіржан Жұмамұратов, Николай Шевелев, 5-ші арна. Қарағандылық Сарыарқа хоккей командасы ел чемпионаты аясында кезекті ойынын өткізді. Кездесу павлодарлық Ертіс командасына қарсы тартысты ойынмен өтті. Сарыарқа хоккей командасы алаң иелерін ойсырата ұтқан. Алғашқы кездесуде 9-1 есебімен Сарыарқаның пайдасына шешілді. Қарағандылық Артем Расулов пен Константин Двуреченский дубль жасаса, қайталы ойынында Сарыарқа өз алаңында басымдық танытып, 6 гол соққан. Толассыз шабуылға Ертіс командасы бір ғана голмен жауап берді. Бұл жолы Анисимов пен Пархоменконың есебіне дубль жазылды. Құрметті көрермен, аптаның алғашқы күніне келіп түскен жаңалықтар еті осындай болды. Назар салып тыңдағандарыңызға рахмет. Аман сау болыңыздар.